Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Назарларыңызға 10-шы дәріс газдардың электрөткізгіші. Қарастыратын сұрақтарымыз газдардың иондалуы, рекомбинация құбылысы, еріксіз газ разряды, газдардың дербес разряды. Металдарда, сұйықтарда заряд таситын бөлшектер атомдардың молекулалардың ортамен әсерлесу нәтижесінде пайда болады. Ал газдарда оны құраушы атомдардың молекулалардың өзара арақашықтықтары үлкен болғандықтан, олардың бір-бірімен әсерлесу күштері әлсіз болады. Екінші жағынан, газдарда заряд тасуға қатынаса алатын электрондар мен иондардың шамасы өте аз болады. Сондықтан, газдардың электр өткізгіштігі заряд тасымалдайтын бөлшектердің пайда болу табиғатына, жолдарына тәуелді болып келеді. Газдарда заряд тасуға қатынаса алатын бөлшектер оны құраушы атомдардың молекулалардың иондануы нәтижесінде пайда болады. Газ атомдарының молекулаларының иондалуының бірнеше механизмдерін қарастыруға болады. Оларды 4 топқа бөліп қарастыруға болады. Аса үлкен температура әсерінен иондану, фотондардың энергиясы үлкен сәуленің әсерінен иондану, сырттан келетін бөлшектер ағынының әсерінен иондану, электр өрісінде үдей қозғалатын бөлшектермен соқтығысу нәтижесінде иондану. Әрине газ молекулалары атомдары иондану кезінде оған қарама қарсы құбылыс рекомбинация құбылысы жүреді. Біраз уақыт өткеннен соң зарядталған бөлшектердің пайда болу жылдамдығы рекомбинация құбылысының жылдамдығына теңесіп динамикалық тепе-теңдік орнайды. Динамикалық тепе-теңдік кезінде оң зарядталған бөлшектер мен теріс зарядталған бөлшектердің шоғырлану дәрежелері бірдей болады. Яғни бұл жағдайда рекомбинация құбылысының жүру жылдамдығы мынадай өрнекпен сипатталады, dndt тең минус гамма n-нің квадраты. Яғни мұндағы dndt деп отырғанымыз зарядталған бөлшектердің пайда болу жылдамдығы. Гамма мұндағы рекомбинация құбылысының жүру мүмкіндігін көрсететін рекомбинация коэффициенті деп аталады. N шоғырлану. Яғни шоғырлану квадратына пропорционал екендігін көруімізге болады. Рекомбинация жылдамдығының. Газ арқылы электр тоғының өтуін газ разряды дейді. Егер заряд тасушы бөлшектер сыртқы қоздырғыштың әсерінен пайда болса, онда газда жүретін токты өзіндік емес газ разряды дейміз. Сыртқы әсер тоқтасымен разрядта тоқталады. Еріксіз разряд кезінде газ сәуле шығармайды. Яғни бұл еріксіз разрядты зерттеу үшін бірінші суреттегі құрылғын жинайық. А және К электродтарына потенциометр көмегімен шамасы өзгертілетін потенциал айырымы түсірілген. Заряд таситын бөлшектер R рентген сәулесінің әсерінен пайда болады. Тәжірибе кезінде рентген сәулесінің қарқыны тұрақты ұсталған. А және К электродтарының арасындағы газ арқылы өтетін токтың шамасының олардың арасындағы потенциал айырымына тәуелділігі келесі суретте көрсетілген. Екінші суреттен біз газ арқылы өтетін токтың потенциал айырымына тәуелділігін көріп отырмыз. Яғни бұл тәуелділікті 4 аймаққа бөліп қарастыруға болады. Бірінші аймақта газдың еріксіз разряды электролиттегі токқа ұқсас, ондағы иондардың бағытталған қозғалысының әсерінен пайда болады. Разряд кезіндегі токтың тығыздығын мына өрнекпен аламыз, яғни G тең K плюс, яғни плюс-минус зарядтардың шамасын көрсетіп тұр. К плюс, Н0 плюс, жақшаның ішінде мю
плюс плюс ню минус еге. Мындағы ню плюс ню минус деп отырғанымыз оң және теріс зарядталған иондардың қозғалтқыштығын береді. Q плюс N0 плюс деп отырғанымыз оң зарядталған иондардың заряды мен шоғырлану дәрежелерін береді. Әдетте газ атомдары иондағанда электрон және бір валентті оң зарядталған ион пайда болады. Сонда Q плюс Е-ге тең деп, N0 плюс N0-ға тең деп алатын болсақ, онда тоқ тығыздығының орын деген қайта жазатын болсақ, келесі түрде жазуға болады. Екінші аймақта потенциалдар айырымын өсіргенде тоқ пен потенциалдар айырымының арасындағы сызықтық байланыс бұзылады. Себебі потенциал айырымы өскенде иондардың шоғырлану дәрежесі азаяды. Ал рентген сәулесінің қарқыны тәжірибе кезінде тұрақты болатындықтан газдағы иондардың азаюы толықтырылмайды. Үшінші аймақта разрядталу тоғы потенциал айырымына тәуелді болмай тұрақты түрде болатынын байқауға болады. Бұл жағдайда тоқ қаныққан тоқ деп аталады. Тоқтың қанығуы басталатын потенциалдар айырымын қанығу кернеуі деп атайды. Тоқтың қанығуы рентген сәулесінің әсерімен пайда болған иондар олардың бағытталған қозғалыстарының үлкендігінің әсерінен тегіс электрондарға жетіп заряд тасуға қатынасады. Қанығу тоғының шамасын төмендегі өрнектен байқалап, и қанығу тоғы тең ен нөлевой. Мұндағы N0, үлкен N0, газда рентген сәулесінің әсерінен 1 секунд уақытта пайда болатын иондар қосының санын береді. Ал төртінші аймақта кернеу өскенде газдан өтетін тоқтың де өсетіндігін байқауға болады. Үдетілген зарядталған бөлшектермен соқтығысу нәтижесінде газ молекулаларының ионданып, заряд тасушы бөлшектердің санының артатындығын байқауға болады. Сыртқы иондаушы қоздырғыштың әсері тоқтатылғаннан кейін өз еркімен газда жүретін разрядты газдың дербес разряды деп атайды. Газда дербес разряд құбылысы жүру үшін онда заряд тасушы бөлшектер сыртқы қоздырғыштың әсерінсіз үздіксіз пайда болуы керек. Газда заряд тасушылардың шоғырлану дәрежесінің үздіксіз өсуін қамтамасыз ететін негізгі механизмдердің бірі электр өрісінде үдетілген электрондармен соқтығысқанда газ атомдарының иондану нәтижесінде заряд тасушылардың пайда болуы. Газда қалыпты және үлкен қысымдарда жүретін дербес разрядтарды, онда жүретін негізгі физикалық құбылыстарға қарай бірнеше түрге бөлуге болады. Олар ұшқынды, доғалық, шашақты, тәж разрядтары деп бөле аламыз. Бірінші ұшқын разрядын қарастырайық. Ұшқын разряды. Егер электродтардың арасындағы кернеу аса үлкен болса, ондағы электрондар да, оң иондар да газ атомдарын екі жақтап иондай бастайды. Егер газ қысымы да үлкен, мысалы 1 атмосфера шамасында болса, потенциал айырымы да үлкен болса, онда газ электродтардың арасында электрондардың кездейсоқ жинақталуы нәтижесінде пайда болатын өткізгіш өзекшелер бойымен разрядталады. Газдың бұлай разрядталуын ұшқынды разряд деп атайды. Ұшқынды разряд кезінде газ атомдарын иондау үлкен энергиялы электрондармен де иондармен де қатар жүргізілетіндіктен өткізгіш өзекшелерге қысым бірнеше жүз атмосфераға, ал температурасы 100 000 градусқа дейін артады. Сондықтан газда ұшқын разряды жүргенде ол жарқылдап, шатырлап, от ойнайды екен. Яғни ұшқын разрядтың негізгі мысалдарына табиғаттағы найзағай құбылысын жатқызуға болады. Яғни
Найзағай кезіндегі бұлт пен жер бетінің арасындағы потенциал айырымы миллион вольтқа дейін жете алады. Келесі қарастыратынымыз доғалық разряд. Бұл доғалық разрядты 1802 жылы орыстың физигі электротехнигі Попов Петров ашқан болатын. Доға разрядының басқа разрядтардан негіз ерекшелігі ол жүру үшін төменгі кернеу жеткілікті. Ал разряд доғы өте үлкен болады. Доға разряды пайда болу үшін алдымен металл және көмірден жасалған электродтарды өзара түйістіреді. Түйіспенің кедергісі өте үлкен болғандықтан, ол өте жоғары температураға дейін қызады. Катодтан қарқыны өте үлкен термоэлектрлік эмиссия құбылысы байқалады, яғни катодтан қаулап электрондар ұшып шыға бастайды. Енді электродтарды бір-бірінен алыстатсақ, катодтан ұшып шыққан электрондар электр өрісінде үрей қозғалып, энергияларын газ атомдарын иондай алатын деңгейге дейін арттырады. Жоғары жылдамдықты электрондармен соқтығысу нәтижесінде газ атомдары иондала бастайды. Электродтар арасындағы газ қабатының кедергісі азайып, разрядталу тоғы күрт өседі. Доғалы разряд күшті жарық көздері ретінде электр еріткіш пештерде электр пісіру үшін және ультракүлгін сәулелер үшін қолданылады. Келесі түрі шашақты разряд. Шашақты разрядтар электродтардың шығыңқы үшкір маңдарында бір келкі емес күшті электр өрісінің әсерінен қуатын иондану құбылысының нәтижесінде пайда болады. Шашақты разрядты найзағай кезінде антеннаның ұшында, найзағай тартқыштың үшкір ұшында байқауға болады. Шашақты разрядтар оң зарядталған электродтардың маңында болады. Себебі оң зарядталған электродтардың электр өрісінің әсерінен электрондар тезірек газ атомдарын иондауға жеткілікті энергия жинап үлгеріп, иондалу құбылысы оңай басталады. Шашақты разрядтар қолданыста жарнамалық газ разрядты түтікшелерде, күндізгі жарық шамдарында, сандық индикаторларда қолданылады екен. Әрі қарай тәж разряды деп үлкен кернеулері бар өткізгіш сымдардың арасында пайда болатын шашақты разрядты айтады. Бұл жағдайда үлкен кернеулі өткізгіш сымдарының маңындағы біртекті емес электр өрісінің әсерінен газ атомдары иондалып, разряд құбылысын тудырады. Оң зарядталған үлкен кернеулі өткізгіштің маңындағы ауа қабаты қызыл түспен жарқылдайды, ал теріс зарядталған өткізгіш маңындағы жарқылдайтын нүктелер пайда болады. Тәж разряды сырғыма тоқтан пайда болып, электр энергиясының шығындануын тудырады. Тәж разрядын азайту үшін өткізгіш сымның радиусын үлкейтіп, ал сымның ешқандай шығыңқы жерлер болмайтындай етіп, оның бетін өңдейді. Осылайша біз дербес разрядтардың 4 түрін қарастырамыз. Сонымен газдардағы электр тоғының сұйықтар мен қатты денелердегі электр тоғының ерекшеленетіндігін байқадық. Назар сал.